Еліміздегі медициналық білім беретін жоғары оқу орындарының студенттері мемлекеттік емтихан қорытындысына күмәнданып отыр. Себебі сынақтан өткен студенттердің барлығы бірде аз балл алып қалған. Тест нәтижесінде болашақ дәрігерлердің білімі бірде болу мүмкін емес дейді. Оған қоса мұндай бағамен резидентураға оқуға түсу қиын. Қазір денсаулық сақтау министрлігі тест өткізген тәуелсіз емтихан орталығымен осы мәселені талқылап, әзірге бір шешімге келе алар емес. Еліміздегі дәрігерлерді дайындайтын 5 бірдей оқу орнының интерндері мемлекеттік емтихан қорытындысына таң қалып отыр. Мыңнан аса жасты бөліп жармай, бәріне бірдей орташа баға қойыпты. Бұған күмәнданған ақтөбелік жастар тест алған мекеменің филиалын жағалап жүр. Ал Елордадағы медициналық университет интерндері түнді өз қалаларындағы орталықта өткізіпті. Біздер тест тапсырып өтеміз, бірақ тест тапсырып өткеннен кейін барлық дерлік студенттің балдары 60-70-тің аралығында, яғни бірдей болып шығады. Сол бірдей болып шыққанына біз шамалы күмәнмен қарадық. Себебі ол барлық студент бірдей алып шығу мүмкін емес. Интерндерде мемлекеттік сынақ алу ұлттық тәуелсіз емтихан орталығы қоғамдық бірлестігіне жүктелген. Жастар тест тапсыру кезінде жариялық жоғына ашынады. Ең қызығы апелляцияны емтихан үстінде беріп үлгеру керек. Сайынайден апелляцияға талап етеміз. Бізге қай ответ біз дұрыс жазбадық, қай ответті дұрыс жаздық, соны көрсетуге талап етеміз. Олардың ережелері бойынша біз апелляцияны тек қана тест өту барысында ғана бере аламыз. Ол кезде біз қай ответті дұрыс белгіледік, дұрыс белгілемедік шықпай. Бізге тек қана жалпы балл шығады. Интерндердің барлығының бірдей бағалғанына ректорларда таңғалып отыр. Тек бір өңірдің емес, 5 аймақтағы университеттің жастарынан мемлекеттік емтиханға қатысты шағым түскен. Енді жоғарғы оқу орындарының басшылары да денсаулық сақтау министрлігінен осы мәселені шешіп беруді сұрайды. Еліміздегі медициналық жоғары оқу орындарының барлығында осындай жағдай орын алып отыр. Ректорлар болып денсаулық сақтау министрлігінің ғылым және адам ресурстары департаментіне хабарластық. Әлі осы мәселе талқыланып жатыр. Неге интерндердің барлығының бағасы бірдей болғанын тексереді, сосын бір шешім қабылдайтын болар. Тест қорытындысына қатысты мамандар қазір түрлі болжам айтып жатыр. Интерндердің барлығы жауапты бір-бірінен көшіріп алған болуы мүмкін, немесе техникалық ақау себеп. Десе де сынақтың сұрақ жауабын бәрімізге ашық көрсетіп берсе деген талап орындалса деп тілейді жастар. Жаңалық Ахаш, Мейрамбек Симанов, КТК, Ақтөбеден.